Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгін біз сіздермен кезекті құрамдастырылған оқыту технологиясы элементтері видео және аудио подкастпен жұмыс жүргізуді жалғастырамыз. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы қазақ философиясы пайда болуы, қалыптасуы, даму ерекшеліктері. Келесі слайд қарап отырыңыздар. Яғни бүгінгі қолданылатын әдіс технологияларды слайдпен көрсетіп отырмыз. Келесі смарт мақсат. Яғни білесіздер, студент бір апта ішінде қазақ философиясының пайда болуы мен қалыптасу тарихын ғылыми тұрғыда анықтап, қазақтардың дүниетаным мен рухани мәдениеті тұжырымдамаларымен таныса отырып, ұлттық философияның өзіндік ерекшелігі мен оның жаңа қырларын игеру мақсатында қосымша деректерді қолдану дағдысына нақты білім қалыптастыруға ие болады. Келесі слайд қараңыздар, яғни бұл, білесіздер, ассограмма түрінде. Бүгінгі дәрісіміздің жоспары. Қазақ философиясының пайда болу қалыптасу тарихын біз бүгін 6 бағытта қарастыратын боламыз. Бірінші, қазақ руханиятының ерекшеліктері. Екінші, көріп отырсыздар, орта ғасырдағы қазақ философиясы. Үшінші, 15-18 ғасырдағы қазақ жырауларының шығармашылығы. 4-ші, 19-ші ғасырдағы ағартушылық философиясы, 5-ші, 20-ші ғасырдағы отандық философия, 6-ші, егемен Қазақстан кезеңіндегі философиялық ой-пікірдің дамуы. Келесі слайдқа назар аудардыңыздар, яғни бұл бүгінгі тақырымымыздың деңгейіндегі Блум таксономиясы бойынша негізгі міндеттер. 1-ші, бағалау, яғни қазақ философиясы тақырыбына байланысты жинақталған білімдерін бағалау. Жинақтау қазақ философиясының дала данагөйлерінің дүниетанымдық шығармалары туралы материалдар жинақтау. Талдау қазақ философиясының пайда болу, қалыптасу, даму тарихына талдау жасау. Қолдану, яғни жинақталған білімдерді практикалық сабақ барысында қолдану. Түсіну қазақ дүниетанымының өзіндік ерекшелігін, қазақтардың онтологиялық, гносеологиялық мәселедегі ойларын түсіну. Келесі соңғы білім, яғни қазақ философиясының тақырыбы бойынша білімдердің қалыптасуы. Келесі слайд, негізгі дәрістерге көшеміз. Яғни бұл жерде көріп отырғандарыңыздай, қазақ философиясының қалыптасуының негізгі ерекшеліктерін біз 4 бағытта көрсетеміз. Бірінші, философиялық ойлау әрбір халықтың ұлттық мәдени ерекшеліктерімен сипатталады. Түсінікті, иә? Екінші, қазақ жерінде ең тиімді шаруашылық көшпелі мал шаруашылығы болды. Осымен байланысты ата-бабаларымыз табиғат ырқына көніп, оған табынды. Үшінші слайдта қараңыздар, бағанда қазақ философиясының ерте кезеңіне тән сипат ретінде синкретизмді қарастырамыз. Синкретизм дегеніміз мағынасында аударғанда өзара кірігу деген ұғымды білдіреді. Келесі, шешендер, ақын-жыраулар, батырлар мен қолбасшылар, хандар мен билер өзінше ерекше ойларды беріп, онда объективті дүние туралы көзқарастарын түйіндеді. Келесі слайд қазақ философиясының дүниетанымдық ізденістерін мына төмендегідей мәселелерге бөліп қарастыруға болады. Слайдта көріп отырғандарыңыздай, бірінші, қарапайым диалектика, келесі, ерлік пен батырлық мәселесі, үшінші, еліктілік пен бостандық мәселесі, 4-ші, адам болмысының этикалық жақтары, жақсылық пен жамандық, ізгілік пен зұлымдық, ар-намыс, абырой категорияларын қарастыру. Келесі, әлеуметтік әділеттілік мәселесі. Келесі, аксиологиялық мәселелер. Көріп отырсыздар, одан кейін дін және еркін ойшылдық туралы ойлар. Келесі, адам мәселесі, оның өмірімен тіршілік етуі туралы философиялық ізденістер. Одан кейін көріп отырсыздар, адамгершілік және мораль мәселелері, ұлттық бірлік пен саяси әлеуметтік мәселелер. Келесі слайдымыз бойынша, яғни қазақ философиясының негізі 3 тарихи кезеңнен тұрады. Бірінші, бұл алғы философия немесе ерте кезең дейміз. Ерте кезеңнен 9-ші ғасырға дейін. Бұл жерде біз жалпы көріп отырғандарыңызға 2 басты бағытқа бөліп қарастырамыз. Бірінші, қазақ халқына тән, яғни мифологиялық аңыздардағы дүниеге көзқарастар. Екінші, Анахарсис, Тоныкөк, Күлтегін жырларындағы философиялық ойлар. Келесі, тәңіршілдік діні. Слайдта көріп отырғандарыңызға, яғни көне түріктердің дүниеге көзқарастарын біз алғашқы діни сенімдер мен
табиғатқа деген сүйіспеншіліктерінен байқай аламыз. Қазақ жерін мекендеген ежелгі тайпалардың бірнеше наным сенімдері болған, яғни шаманизм, тотемизм, тәңіршілдік, анимизм, фетишизм. Соның ішіндегі ежелгі қазақтардың дүниетанымын толықтай ашатын бұл тәңіршілдік діні. Тәңіршілдікте басты құдай Тәңір, ол аспан әлемінің жалпы сипатын беруші, жердегі өмір образын қадағалаушы. Яғни, білге қаған мен күлтегін ескерткіштерінде биікте көк тәңірі, төменде қара жер жаралғанда екеуінің арасында адам баласы жаратылған деп айтылған пікірлер бар. Келесі слайдта жалпы көне түркілердің нанымында ерекше орынға ие болған бұл ұмайаны, яғни ол үйдің, шаңырақтың, ошақтың қамқоршысы, балалардың сүйеушісі, өнердің қолдаушысы ретінде түсіндіріледі. Яғни, ертедегі сонымен қатар жалпы ата бабаларымыздың тотемі ретінде түрік бабаларымыз қасқырды өте қатты қадірлеген. Яғни, түрік қағандарының патшалық рәміздерінде қасқыр бейнесі болған. Сонымен қатар көне түркілер үшін қайырымды рухтар бұл ата баба рухтары болған. Оларға арнап құрбандық шалынған. Және бұл жөнде батырлар жырларында сәбиге зар болғанда жөнде мынандай пікірлер бар, яғни әулие қоймай қыдырып, етегін шеңгел сыдырып дейді, яғни олардың тілеуін де сол әулиелер қабыл еткен. Келесі ежелгі қазақтардың жалпы аспан әлемі туралы түсініктері. Слайдқа қарап отырсыздар, бұл жерде үркер жұлдызының қазақтар үшін әрі астрономиялық, әрі метеорологиялық мәні болды. Жыл мен күнтізбе осы үркер жұлдызына қарап зерттелді. Темір қазық компас болған, адаспау үшін негізгі бағыт, яғни. Сонымен қатар жеті қарақшы. Жеті қарақшыны малшылар мен күзетшілердің астрономиялық сағаты деп айтуымызға болады, яғни осы жұлдызға қарап алмасып, алдын ала ауа райын болжап біліп отырған. Слайдта басқа да мәліметтер берілген, назарларыңызды сауларыңызға болады. Анахарсис дедік, анарсит қазақ көптеген еңбектерде, яғни қазақ топырағында қалыптасқан философиялық ойдың бастаушысы болып табылады. Геродот анахарсисті Қара теңіздің солтүстік жағалауын жайлаған жеті дананың бірі деп жағалауын жайлаған тайпалардан шыққан айтады, яғни гректер оны жеті дананың бірі деп есептеген. Келесі енді орта ғасырдағы қазақ философиясының өкілдері. Слайдқа назар аударыңыздар. Бұған Әл-Фараби, Қорқыт, Жүсіп Баласағұн, Махмұт Қашғари, Махмет Қайдар Дулати, Ахмет Яссауиді жатқыза аламыз. Яғни өзіңізге белгілі Қорқыт бұл 8-ші ғасырда сыр бойында өмір сүрген ғұлама жыршы. Оның есімінен экзистенциалистік сарынның барын аңғаруға болады. Қорқыт есімі қорқу сөзімен тығыз байланысты, яғни өлімнен қашып, өлместікті іздеген қорқыт әрекетінен оның өлімнен қорққандығын білеміз. Қорқыт өмірдің шекті мәңгі еместігін, өлімнен қашып құтылуға болмайтынын айтқан, өмір мен өлім мәселесімен толғанған. Қорқыт ата кітабы түркі тілдес халықтардың өмір салт тарихы, әдет-ғұрпы, ақындық дәстүрден хабардар ететін этикалық тарихи туындысы болып тұрады. Бұл туынды 12 дастаннан тұрады. Енді келесі бұл 19-ші ғасырлардағы ұлттық философия. Біз негізгі 5 кезеңге бөліп отырмыз, қарап көріп отырсыздар. Яғни орта ғасырлық философия. Бұған кіред Әл-Фараби, Қорқыт, Жүсіп Баласағұн, Махмұт Қашғари, Дулати, Яссауи. Келесі 15-18 ғасырлардағы жыраулар дүниетанымы. Сыпыра жырау, Асан Қайғы, Қазтуған, Сүйінішұлы, Доспанбет, Шалкиіз, Жиенбет, Марғасқа, Ақтамберді жырау, Тәттіқара, Бұхар жырау және Шалақын. Келесі 19-ші ғасырдағы ағартушылық философия. Білесіздер, үлкен үш ірі шоқтығы қазақ философиясының, қазақ ғылымының деп айтуымызға болады. Шоқан Уәлиханов, Ыбырай Алтынсарин және Абай Құнанбаев. 20-ші ғасырдағы философиясына, қазақ философиясына біз Шәкәрім Құдайбердіұлыны кіргізіп отырмыз. Көріп отырсыздар слайдтан. Келесі 20-ші ғасырдағы ағартушылық демократиялық философия, яғни Жүсіпбек Аймауытов, Ахмет Байтұрсынов, Әлихан Бөкейханов, Міржақып Дулатов, Халел Досмұхамедов, Мағжан Жұмабаев, тағы басқалары. Яғни сонымен қатар бұлар ұлттық демократиялық қозғалыстың жетекшілері және Алаш партиясын ұйымдастыра отырып, халықтың ұлттық сана сезімін оятуға тырысты. Және соңғы келесі бұл кеңестік дәуірдегі және қазіргі қазақстандық отандық философияның өкілдері.
Жабайхан Абдулдин, Абдумалик Нысанбаев, Хасанов, Сабитов, Мукашев, Балганбаев, Зорин, Изотов, Нурмуратов, тағы басқалары. Келесі слайдымыз жалпы ақындар мен жыраулар, саясаткерлер мен батырлар, хандар мен қолбасшылар, айтыскерлер мен ертекшілер, билер мен серілер бәрі де өздері өмір сүрген заманның объективті құбылыстарын тілге тиек ойға өрнек етіп, әр түрлі деңгейде, бірақ жалпы алғанда жартылай даму тенденциясы шеңберінде қазақ халқының қоғамдық, саяси, мәдени сайып келгенде философиялық ойлау жүйесінің құрылымын жасады. Келесі мен жеке-жеке слайдтарда шамалышыла біздің жыраулар философиясына түсінік беріп кетеміз. Сіздердің алдарыңызда Шалкиз жырау. Шалкиз жырауға әдейі оның философиялық ойларына белгілі ғалым жазушы Мұхтар Мағауин мынандай пікір білдіреді. Шалкиз новатор еді дейді. Ол қазақ поэзиясындағы философиялық бағыттың негізін салды. Бұл тұрғыдан алғанда Шалкизді қазақтың барлық жырауының атасы деуге болады. Өзінің философиялық афористік поэзиясы толғауларында Шалкиз ойлылықтың, көркемдіктің шыңына шықты дейді. Сонымен қатар біз келесі көріп отырсыздар Ақтамберді жырау. Күлдір-күлдір кісінетіп деп басталатын өзінің толғауларында да Ақтамберді жырау бүкіл халықтың ой, арманын, мақсатын білдіре білді. Келесі әрине бұл Бұхар жырау. 18-ші ғасырда өмір сүрген Абылайдың кеңесшісі атақты Бұхар жырау. Бұхар жыраудың да өзінің жыр толғауларында жалпы сол кездегі 18-ші ғасырдағы қазақ халқының елдің жағдайы, мұң зары, арман тілегі айтылып отыратын. Енді мінекей көріп отырсыздар, келесі слайдтарда 19-ші ғасырдағы рухани алыптарымыз Шоқан Уәлихановтан басталады. Шоқанның қырғыздардағы шамандықтың іздер деп аталатын еңбегі үлкен философиялық еңбекке жатады. Бұнда көптеген жалпы осы біздің қазақтың ежелгі діні, наным сенімдері жөнінде біраз өзінің пікірлерін қалдырды. Келесі Абай Құнанбаев. Абайдың барлық өлеңдеріндегі, сонымен қатар қара сөздеріндегі көп деген философиялық ой пікірлеріне назар аударларыңызға болады. Ұят кімде болса иман сонда дейді. Адам баласына адам баласының бәрі дос, тағы да басқа көп деген философиялық пікірлері бар. Шәкәрім Құдайбердіұлы. Шәкәрім философиясының өзекті жақтары бұл онтологиялық көзқарастарында деизм бағытының ұстануы. Яғни жаратылыс басы қозғалыс, қозғауға керек қолғабыс, жанда белің бір мәнде сол қуатпен болтаңыз. Яғни бұл үш анық философиялық еңбегінде кеңінен айтылған. Келесі слайдтарда осы үш анық концепциясының негіздері түсіндіріледі. Ал енді қазіргі заман философиясында жаңа мен сіздерге айтып кеткендей, қазақ халқының мың жылдықтарды қамтыған рухани дүниесі қайта қаралып зерттелуде қазіргі уақытта. Соны көптеген біздің қазіргі философтар Әбдімәлік Нысанбаев, Орынбеков, Ақатай Нұржанов, Қасабеков, Ғабитов, Нұрланова, Айтқазин, Бурбаев есім секілді философтардың есімдерін атауымызға болады. Енді құрметті студенттер, сіздердің назарларыңызды бақылау сұрақтарына аударамыз. Яғни 5 сұрақ беріледі. Бірінші сұрақ: қазақ философиясының ерекшеліктері қандай? Екінші сұрақ: көне түркі мифологиясындағы әйел құдайының есімі қандай? Үшінші: қазақ топырағында сопылықтың негізін салушы кім? Төртінші: жыраулар поэзиясына қандай тақырыптар арқау болды? Бесінші: 19-ші ғасырдағы қазақ ағартушылары қандай мәселе көтерді? Және алтыншы: қазіргі қазақ философиясының дамуы көкжиегі қандай? Осы сұрақтарға назар аударыңыздар. Негізгі қосымша әдебиеттерді тағы да қараңыздар. Және менің сіздерге электрондық оқулығым философия пәні және философия пәнінің оқу құралымды ұсынамын. Хош, сау болыңыздар.